Сәлеметсіздер ме? Онлайн мектепте синхронды сабақты қалай ұйымдастыру қажет? Ол үшін сабақ кестесіндегі сабаққа өтіп, видеоконференция бөлімшесіне кіріңіз. Ашылған терезеде синхронды сабақтың уақытын көрсетіңіз. Бұл уақыт сабақ кестесінде көрсетіледі. Уақытты көрсетіп, құру батырмасын басыңыз. Уақытын көрсеткеннен кейін шақыру сілтемесімен бөлісіп, немесе видеоконференция бөлімшесіндегі сабақты бастау батырмасын басыңыз. Синхронды сабақ басталды. Оқушылардың сабаққа қатысуын жоғарғы бөліктегі қайта жазуды бастау батырмасы арқылы көруге болады. Сабақ барысында немесе сабақтың соңында рефлексияны бастау батырмасы арқылы оқушылармен кері байланыс орнатуға болады. Бұл функциямен сабақ барысында шексіз пайдалануға мүмкіндік бар. Чат ашу батырмасы арқылы оқушылармен қысқа жеке хабарлама алмасу мүмкіндігі бар. Өз экраныңызбен бөлісу үшін сол жақтағы экранмен бөлісу батырмасын басып, өзіңізге керек баптауды таңдап, бөлісу батырмасын басыңыз. Ал тоқтату батырмасын басқаннан кейін, сіз экранмен бөлісу функциясымен жұмыс істеуді аяқтайсыз. Сонымен қатар, микрофонды, камераны өшіру және қосу, қол көтеру функциясы және синхронды сабаққа қатысушылардың көру режимін ауыстыруға мүмкіндік бар. Үш нүктені басып, бейнеконференцияның басқа да баптауларын көруге болады. Синхронды сабақты аяқтау үшін жоғарғы бөлімдегі қызыл сабақты аяқтау батырмасын басыңыз.